Маңғыстау облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің экономикалық тергеу қызметі. Қазақстан 2050 стратегиясына сәйкес мемлекет басшысы елімізді дамыған 30 елдің қатарына ену үшін бірқатар міндеттер қойды. Осы мақсатқа жету үшін 2014 жылы салық және кеден фискалдық блоктарын, сонымен қатар экономикалық тергеу қызметін біріктіретін жаңа орган мемлекеттік кірістер комитеті құрылды. Маңғыстау облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті экономикалық тергеу қызметінің негізгі міндеттері жалған кәсіпкерлікпен күрес, экономикалық контрабандамен күрес, есірткі контрабандасына қарсы күрес, салық төлеуден жалтару, қаржы, бюджет саласындағы құқық бұзушылыққа қарсы күрес, заңсыз ойын бизнесін жою, заңсыз ұйымдардың қаржыландыруына қарсы күрес, мұнай және мұнай өнімдері мен спирт, алкогольді өнімдерінің заңсыз айналымына қарсы жұмыс. Экономикалық тергеу қызметі мемлекетке келтірілген залал мен көлеңкелі айналымнан бизнесті шығару бойынша барлық заңды шараларды қабылдайтын мемлекеттің экономикалық мүдделерінің қамқоршысы болып табылады. Құрметті Маңғыстау облысының тұрғындары, егер сіздер бизнестің адалсыз қатысушыларының мемлекетке қандай да бір залал келтіретін экономикалық құқық бұзушылыққа куә болсаңыз, сізден департаменттің сенім телефонына хабарласуыңыз сұралады. 8. Ақтау қаласының коды 7292 40 36 59. Біз барлығымыз біздің еліміздің және аймақтың экономикасының дамуына жауаптымыз.